Көгілердің айтуына қарағанда, Сан-Йонг Истана маркалы шағын автобус Сарағаш ауданынан Шымкентке жол алыпты. Көлік Қазығұрт асуынан өтіп, Рабат ауылының маңына жақындағанда, артқы бөлігіне жеңіл машина соғылған. Сөйтіп, қатты жылдамдықпен келе жатқан Мазда жол шетіне аунап кеткен. Ал жолаушылар көлігін темір қоршаулар ұстап қалыпты. Фаррух Курчиев жантүршігерлік жол апатынан ғажайыптың күшімен аман қалдым дейді. Алайда өзімен бірге таксиге, яғни Маздағы отырған әйелінің жағдайынан хабарсыз. Айтуынша, ол көлікке мінгеннен кейін көп өтпей-ақ ұйықтап кетіпті. Қатты шыққан дыбыстан оянғанда автокөлік аунап бара жатыр екен. Есімді жиғанымда жан-жағымда шашылып жатқан адамдарды көрдім деді шошынып. Әкін мән шықып келдім. Үйтімден тізеден алып, шықып келдім. Соққыдан екі көліктің де сау тамтығы қалмаған, тіпті оқиға орнына жеткен полиция қызметкерлері жол жиегінде аударылып жатқан жеңіл көліктің маркасын анықтай алмай әбігерге түсіпті. Куәгерлердің айтуына қарағанда Маздың жүргізушісі оқиға орнында тіл тартпай кеткен. Ал жедел жәрдем көлігінде бір әйел көз жұмса, ақхалаттылар аурухана табалдырығында тағы бір науқастан айырылып қалыпты. Жалпы 10 науқас келіп түсті, барлығы тексеруден өтті. Үшеуі жан сақтау бөліміне жатқызылды, екеуі жарақат бөлімінде. Төрт науқастың жарақаты жеңіл болғандықтан үйіне жіберілді. Өкінішке қарай біреуін аман алып қалу мүмкін болмады. Қосымша тағы бір азаматшаның денесі жеткізілді. Қолда бар мәліметтерге сүйенсек, жолаушылар көлігінде Өзбекстан Республикасының 3 азаматы болған. Қазіргі уақытта ішкі істер қызметі жол апатының жай-жапсарын жіті тексеріп жатыр. Нақты мәліметтер тексеру жұмыстары аяқталғаннан кейін белгілі болады. Нұрсұлтан Тұрысбеков, Дастан Абдиев, Абзал Тұрабеков, ТВК телеарнасының жаңалықтар қызметі.